Сәлем достар, сендермен бірге Ерасыл. Бүгін біз сіздерге тек өзің жалғыз көретін фильмдер жайлы айтамыз. Өзің жалғыз көретін деген сен ойлап кеттің? Ондай емес. Жалпы мен киноларды екі топқа бөлемін. Көппен бірге көретін және жалғыз көретін деп. Көппен көретін фильмдер деген қалай? Оған кез келген жанр келе береді. Мысалы, көппен бірге көретін хоррорды айтайық. Бір отбасы жаңа үйге көшіп келеді. Сөйтсе әлгі үйде бір бөжей бар екен. Одан әлгі бөжей үй иелерін тарс-тарс етіп шығып қорқытады. А сендер соны көріп шыңғыра қорқасыңдар. Бәрін көңіл көтересіңдер, шағын адреналин алдыңдар. Бірақ киноға неге үйде анандай бөжей бар екенін білсе де олар көшіп кетпейді? Ал ана бөжей неғып жүрген бөжей? Оның үй иелерінде атасының басы бар ма? Деген секілді логикалық сұрақтарды қоймайсыңдар. Өйткені бұны достарың мен туыстарыңмен ойын-сауық мақсатында көңіл көтеру үшін көресіңдер. Еш мән-мағына іздемейсіңдер. Ал тек жалғыз көретін фильмдер ше? Бұл фильмді көргеннен кейін сенде көптеген әсер мен ойлар туындайды. Тіпті сенің болмысыңа, көз қарасыңа өзгеріс әкеледі. Ойланасың, толғанасың, фильмдегі философияны түсінуге тырысасың. Ал сәл бірдеме түсіне бастағанда, бұл туындылар қандай шедевр екенін түсінесің. Бүгін біз сіздерге осындай туындылардың бірі және бірегейі 1999 жылғы Төбелес клубы жайлы айтамыз. Кино офиста жұмыс жасайтын, қағаздан бас алмайтын Қағазбектің өмірімен басталады. Ол өміріне мүлде риза емес, күнде стресс, күнде қайталана беретін өмір. Жұмыс бойынша жер кезіп кететіні тағы бар. Сағат белдігінің айырмасынан болып, ұйқы уақыты өзгеріп, дұрыс ұйықтамағалы біраз айдың жүзі болған. Дәрігерге жағдайын айтып көмек сұраса, болмашына ауру қылмай, жұмыртқасынан айырылған еркектердің кездесуіне барып көр. Нағыз ауруды сонда көресің дейді. Сөйтіп Қағазбек аурулар жиынына барады. Олардың аянышты әңгімесін естиді. Жиын соңында бәрі шерін тарқатып жылап құшақтасады екен. Біздің Қағазбек бір Боб деген фигурасы вега мод болып кеткен жігітпен құшақтаса өкіріп жылап алады. Сол күні Қағазбек қорылдай керемет ұйықтайды. Одан ол үнемі осы секілді кездесулерге баратынды шығарды және сол арқылы ұйқысы дұрысталды. Бірақ бір күні оның барып жүрген кездесулеріне Марла деген әйел келіп бастағаннан бері Қағазбектің ұйқысы бұрынғыша дұрыс болғанды қойды. Себебін өзі де түсінбейді. Содан ол бір күні Марлаға: "Сенде ауру жоқ болса да неге осындай кездесуге келесің?" дейді. Ал Марла: "Сенде де ауру жоқ қой" дейді. Одан біздің Қағазбек оған өзінің ұйқы мәселесін айтып, екеуі бір кездесуге қатар бармауға келіседі. Және Марла Қағазбектің әр кездесуде әртүрлі есім қолданатынын байқайды. Қағазбек әдеттегідей жұмыс бабы бойынша ана жерге мына жерге ұшып қонады. Және үйге қайтар ұшақта ол Тайлер деген жігітпен танысады. Ол сабын сатады екен. Және оның сөздері, стилі тым ерекше. Қағазбек оған: "Өте қызықты адам екенсің" дейді. Сөйтіп біздің Қағазбек үйіне келсе, үйі өртеніп кетіпті. Барар жер басар тауы қалмаған ол әлгінде ұшақта танысқан Тайлерге қоңырау шалады. Екеуі кезге сыра ішіп әңгіме дүкен құрады. Қағазбек бар дүниесінен айырылып түгі жоқ қалғанын айтып мұңын шағады. Ал Тайлер: "Дүние боқ, сен дүние қоңызға айлансаң, сатып алған затыңның иесі емес, құлына айланасың" дейді. Екеуі бардан шығады. Сол кезде Тайлер Қағазбектен өзінің бар күшімен ұруды сұрайды. Қағазбек ойлана періп қалады. Одан Тайлер қарсы соққы жасап, екеуі сол жерде төбелесе кетеді. Бірақ олар бұл төбелестен бөлек әсер алады. Екеуі одан Тайлердің үйіне келеді. Тайлердің үйі кәдімгідей ғасыр болған, тозып шіріп кеткен бір ескі ең құрылыс екен. Және біздің екеуі күнде әлгі бардың алдында төбелесетінді шығарды. Олар төбелестен ауырсыну емес, ләззат сезініп бастайды. Және оларды көптеген жігіттер қызықтап, оларда топқа қосылып төбелесетінді шығарды. Сөйте бұл төбелес өте танымал болып, олар сол бардың астында төбелес клубын ашып, күнде сол жерде төбелесетін болды. Тайлер бұл клуб жайлы ешкімге айтпаңдар деген ереже шығарса да, клубқа күнде жаңа адамдар қосыла берді. Бір күні Қағазбекке Марла қоңырау шалады. Марла: "Сен кездесулерге неге келмей жүрсің?" деп сұрайды. Қағазбек: "Мен одан да жақсы клубты тауып алғам. Оған тек еркектер барады" дейді. Одан Марла өзінің мұңын айтып бастағанда, Қағазбек қоңырауды үзбей тастап кетеді. Түнде Қағазбек түсінде Марла біреумен пат-ата болып жатқанын көреді. Сөйтсе таңертең Марла үйінен шығып келеді. Қағазбек таңғала: "Сен неғып жүрсің?" десе, Марла ашуланып үйден шығып кетеді. Сөйтсе Тайлер үзілмеген қоңырауды жалғастыра сөйлесіп, Марланы үйге әкеліп пат-ата болған екен. Тайлер мен Марла күнде пат-ата болатынды шығарды. Бір күні Қағазбек келе жатып Бобпен кезігіп қалады. Боб оған жаңа клубқа барып жүргенін айтады. Бірақ бұл клуб жайлы ешкімге айтуға болмайды дейді. Біздің Қағазбек күле қарап: "Мен де сол клубтамын" дейді.
Сөйтіп екеуі кешкісін клубта төбелеседі. Одан Тайлер клубтағы бәріне жаңа тапсырма береді. Кез келген адаммен төбелес бастап, таяқ жеңдер дейді. Біздің Қағазбек өзінің бастығына барып, маған ақша бер, әйтпесе сенің бүкіл былығыңды жайып саламын дейді. Бастығы, не оттап тұрсың, жұмыстан шықтың дей бергенде, Қағазбек өзін аямай ұра бастайды. Шошынған бастығы Қағазбекке тұрақты айлық беріп, және ол қайтып жұмысқа келмейтін шартқа қол қояды. Және Тайлердің кезекті тапсырмалары жарнама тақталарының сөзін өзгертіп, құрылыстарды қирату. Және төбелес клубы өте танымал болып, көптеген жерлерде көптеген топ мүшелері пайда болады. Бір күні Қағазбек үйдің астынан көптеген төсекті көреді. Сөйтсе Тайлер 3 күн далада ұйықтамай ештеңе ішіп жемей шыдаған адамдарды өзінің құпия ұйымына қосып жатыр екен. Тіпті олардың қатарынан Бобты да көреді. Ұйым мүшелеріне Тайлер әртүрлі жұмыс істетіп, материализмге қарсы лекциялар оқып бастайды. Және топ мүшелері өкіметтің нысандарды өртеп, қиратып бастағаны. Мұны білген Қағазбек шокқа түседі. Барлығы бұл құпия жобаның бір бөлігі дейді. Қағазбек ол немене жоба десе, ешкім тіс жармайды. Болып жатқан жағдайлары қала полиция бастығының құлағына да жеткен. Тайлердің тобы кешкі жиынға өтірік даяшы болып кіріп, полиция бастығын ұстап алады. Біздің үймен жағаласпаңдар. Біздің топтың жігіттері сенің тамағыңды істейді, сенің көлігіңді ұстайды, сені күзететін адамдардың бірі болуы мүмкін, дейді. Полиция бастығы еш амалсыз келіседі. Ал Қағазбекті немене құпия жоба, Тайлер неге маған ештеңе айтпайды деген сұрақтар мазалайды. Ертеңінде Қағазбек оянса, Тайлер жоқ екен. Тайлер болмаса да топ мүшелері жұмыстарын жасауда. Кеш болды, және топтың бір мүшесі тапсырма барысында көз жұмды деген хабар келді. Сөйтсе ол Боб екен. Қағазбек бәрі не болып кетті, бұның бәрі тым артық, бұның бәрі шектен шықты деп Тайлерді іздеуге кетеді. Тайлердің ұшақ билеттері бойынша жер аралай іздейді. Сөйте бір барға да келеді. Және бартендер біздің Қағазбекті таниды. Қағазбек таңғала. Сен мені қалай танисың дейді. Бартендер, бұл тағы сынақ па дейді. Қағазбек жоқ, бұл сынақ емес десе, бартендер, Тайлер, сізді бәрі таниды ғой дейді. Қағазбек таңғала мотельге жүгіріп келеді. Марлаға қоңырау шалады. Және одан, екеуміз жақын болдық па, екеуміз патата жасадық па деп сұрайды. Марла, иә, Тайлер сен кейде қуып кетесің дейді. Ақыры біздің Қағазбек Тайлер деген өз екенін түсінді. Кино негізі осы ұқсап аяқталмайды. Әлі оқиғалар бар, бірақ мен бұны айтпаймын. Өйткені бұл фильмді сіздер өздеріңіз көру керексіздер. Тайлер өзінің мән-мағынасыз өмірін қатты өзгерткісі келген. Осылай ол өз санасынан Тайлер деген кейіпкерді жасап, өзінің барлық материалдық байлығын өртеп жаңа өмір бастаған. Өмір бойы адамнан қорқып жасқанып келген Тайлер төбелес, денелей ауырсының ол ойлағандай қорқынышты дүние емес екенін түсінген. Сөйтіп өз санасын еркіндікке шығарған. Өзі қалайтын бақыт сезіне алатын өмір үшін барлығын құрбандық ете алған. Үй жануар секілді асқазанда алда өмір сүру емес, тәуекел мен қауіп-қатерге толы болса да, өз қалаған өмірін таңдаған. 1999 жылғы режиссер Дэвид Финчердің төбелес клубы туындысы бізге көптеген өмірлік философияларды көрсетеді. Біз өзімізге, мен өміріме ризамын ба, мен қандай өмірді қалаймын, менің арманым не деген секілді сұрақтарды қоймаймыз, кейде ұмытып кетеміз. Өміріңе риза емес бөлек өмірді қаласаң да, еш әрекетсіз отырамыз. Арманның артынан қуып кете барайын десең, мына жұмыстан шығып кетсем, мен аштан өліп қалмайын ба? Мына оқуды тастап өз қалауымды таңдасам, ертең не кәсіп істеймін? Маған жұмыс табыла ма? Деген секілді қазіргі қоғамның материалдық құлдық санасына кіріп алғанбыз. Біз қашан өлімі, бұл дүниеден қашан қош айтысатынымызды білмесек те, өзімізде уақыт көп, әлі уақыт жеткілікті секілді сезінеміз. Сол себептен уақытымызды ысырап етіп, өзіміздің қаламаған өмірімізбен өмір сүреміз. Ішіміздегі адамды өмір бақи бір қораптың ішіне тығып қоямыз. Мен бұл фильмнен осындай түйіндер жасадым.